Бәріңізге сәлем, достар! Пайдалы Тайм каналына қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге ең күрделі тақырып сарымсақтың пайдасы мен зияны туралы ақпараттармен бөлісемін. Адамның қорғанышы иммун жүйесі. Түрлі жұқпалы ауруға қарсы тұру қабілетімізде сол иммун жүйеміздің мықтылығына тікелей байланысты. Иммунитетті күшейтуді тамақ рационы аса маңызды. Міне, осындай сарымсақ жеудің пайдасы көп екенін жиі естиміз. Сонымен сарымсақтың қандай пайдасы және пайдалы екен деп шамадан тыс жеудің нендей зияны бар? Ең алдымен пайдасын тізіп шығайық. Бірінші, бактериямен күреседі. Сарымсақты шекіле жегенде алицин заты бөлінеді. Бұл зат түрлі зиянды бактерияларды жояды. Сондай-ақ антисептикалық, яғни залалсыздандыру қабілетіне ие. Егер сарымсақты қыздырса, немесе ыстық суға салса, онда алицин бөлінбейді. Ас мәзіріне шекі сарымсақты қоссаңыз, ағзаңызды өкпе құрты, дизентерия, кандидоз пен герпес ауруларын тудыратын түрлі бактериялардан қорғайсыз. Қан тамырларының қызметін реттейді. Сарымсақтың құрамындағы алицин жүрек қан тамырлар жүйесінің қызметін реттейді. Күніне сарымсақтың бір бөлігін жесе, қан тамырларын нығайтып, қан айналымын жақсартады. Залалды холестерин мөлшерін 10%-ға төмендетеді. Сәйкесінше қанның ұюын болдырмай, жүрек талмасын алдын алады. 12 апта бойына сарымсақты үзбей қолдану артериалды қан қысымын реттейді. Қандағы қант мөлшерін төмендетеді. Қант диабетімен ауыратындар күнделікті сарымсақ жегені жөн. Сарымсақ қандағы қант мөлшерін 25%-ға төмендетеді. Бауырдағы инсулиннің ыдырауын баяулатады. Сонымен қатар қан тамырлары және күре тамырларының жұмысын реттеп, қант диабетімен ауыратындардың жүрек қағысын жақсартады. Иммунитетті күшейтеді. Сарымсақ вирусты ауруларды емдеуде және олардың профилактикасында таптырмас табиғи дәрілік құрал. Сарымсақты күнделікті пайдалану тұмау сырқауды 60% алдын алуға болатын дәлелдеген. Тұмаудың алдын алу немесе ауыра қалған жағдайда емдеу үшін күніне 2 рет мұрынға сарымсақтың суын тамызған жақсы. Қатерлі ісікті алдын алады. Сарымсақ құрамындағы күкірт, диалил, сульфид, салил, цистин мен селен ағзадағы шлакты сыртқа шығарып қана қоймай, қатерлі ісік жасушаларын өлтіреді. Зерттеулер нәтижесі сарымсақты күнделікті қолдану қатерлі ісіктердің пайда болуына 20%-ға төмендететінін көрсеткен. Соның ішінде асқазан рагы, тоқ ішек ісігі, бауыр, сүт без ісігі қаупін азайтады. Паразиттер. Аскаридозбен жер бетіне 1 миллиард адам ауырады екен. Бұл ересектер мен балаларда кездесетін ауру. Оны тудырушы аскарида, яғни ішек құрты. Ал сарымсақ ішек құрттарымен күресудің табиғи әрі тиімді жолы. Сарымсақты шекі жеген жөн. Немесе 200 миллилитр сүтке балаларға 70 миллилитр бір бөлік сарымсақ салып, әбден жұмсарғанша қайнатыңыз. Жылы күйінде сүзіп алып, клизма жасау керек. Клизманы бір апта күнделікте жатар алдында жасаған дұрыс. Ас қорыту. Сарымсақ ас ішек жолдарына өте пайдалы. Оны күнделікті пайдалану асқазанның сөлінің бөлінуін және темірдің дұрыс сіңуіне көмектеседі. Ас қорыту процесін жақсартады, қарынның жұмысын реттейді, ішек жұмысын жақсартады, тәбетті көтереді. Алайда асқазан ойық жарасы және басқа да аурулардың асқынуы кезінде сарымсақты қолданбаған абзал. Буын аурулары. Сарымсақтың аяқ-қол буындары үшін пайдасы зор. Тұз жиналудың алдын алуға болады. Зақымдаған буынның тіндерін қалпына келтіреді. Сүйек майларының азаюын болдырмайды. Остеоартриттің алдын алады. Сондықтан да сарымсақты ас мәзірімен қосыңыз. Теріні қалыпқа келтіреді. Сарымсақтың құрамындағы дәрумендер теріні серпінді етеді. Безеудің пайда болуын азайтады. Әжімнен бет терісінің қартаюын алдын алады. Бұл үшін сарымсақтан жасалған маска жасау міндетті емес. Күніне сарымсақты 1-2 бөлігін жесеңіз болғаны. Артық салмақпен күрес. Сарымсақ дұрыс тамақтану механизмінің тетігі. Сарымсақты жеу арқылы артық салмақтан арылып қана қоймай, сол қалыпты ұзаққа дейін сақтауға мүмкіндік бар. Сол үшін күніне 2-5 грамм сарымсақ жеген жөн. Бұл дегеніміз 1-3 тіс сарымсақ, сондай-ақ зімбір қосылған сарымсақ шайын ішуге де болады. Ол үшін зімбір тамыры шамамен 4 см болатын тілімі. Сарымсақтың екі бөлігін су,
дайындалуы зімбір мен сарымсақты ұсақтап тураймыз. Оған 2 литр ыстық су құйып, 1 сағат көлемінде су буында немесе термоста демдейміз. Артынша сүзіп алып, күні бойы аздаған мөлшерде бірнеше рет ішеміз. Ендігі кезек сарымсақтың зияны қандай? Сарымсақ құрама түрлі элементтерге өте бар. Десе де оны шамадан тыс жеуге болмайды. Әйтпесе уланып қаласыз. Күніне 8 штук сарымсақты жесе, қан кетеді. Сарымсақты аш қарынға жемеген жөн. Асқазан ауыратындар ауруы асқынған, не қосқан кезде сарымсақты жемегені дұрыс. Сарымсақты көп жесе, ішке газ көп жиналады, жүрек қайнап бас ауырады. Дене температурасы көтеріледі. Сарымсақты балғын күйінде жеген жөн. Сонда ғана оның құнары мен пайдасы бойға дариды. Сарымсақтың ең пайдалы жағы ол шаштың түскен жерін өсіреді. Шаштың түсуінен қарсы оны енді қалай қолданамыз? 2 штук сарымсақты аламыз, яғни 1 штук сарымсақтың өзі де жетеді. 1 штук сарымсақты ашып, шашыңыздың жоқ жеріне сарымсақты күнделікті жағып жүрсеңіз, оң нәтижесін береді. Достар, каналға тіркеліп, лайк басып, өз пікірлеріңізді қалдыруыңызды сұраймын.